Еліміздегі ескі вагондар күрделі жөндеуден өткізіліп жатыр. Бүгін шетелден әкелген соның екеуі бақ өкілдеріне таныстырылды. Жалпы 2016-2019 жылдар аралығында 269 вагон сатып алынған. Ресей технологиясымен құрастырылған вагон саны 91. Биыл осындай 118 вагон сатып алу көзделген. Сонымен қатар қызмет көрсету мерзімін ұзарту үшін 85 вагонды күрделі жөндеуден өткізу жоспарланған. Біреуін жөндеуге 148 миллион теңге кетеді, дейді мамандар. Ал жаңа вагонның 400 миллион теңгеге дейін жетеді. Жалпы қазіргі таңда ұлттық тасымалдаушының вагон паркі 2200-ден асады. Оның 670-і тұлпар, тальго вагондары.